Сәлем достар, сіздермен болған біз достар. Бүгін достар Грампа мен Гренни ойнайтын боламыз достар. Достар, өздеріңіз білетіндей, бұл баяғы версия достар. Мен сіздерге айтарым, жаңа жылдарыңыз құтты болсын, осы жаңа жылды жақсы қарсы алыңыздар. Ал бүгінгі серияда осы қызыл Гренни мен Грампаны қайықты ұтатын боламыз достар. Қазірше. Ал бірден достар ойынды бастайық. Бірден достар, қазірше достар мен стопқа қоя тұрайын. Міне өздеріңіз көріп тұрғаныңыздай. Бірден достар, бұл жақта енді айтарым, музыка өте жаман Грампа мен Гренниден, өйткені өте-өте жаман. Бүгінгі серияда қайық ұтатын боламыз. Бұл жақта енді суда қып-қызыл болады достар. Қазірше мен бірден Грампа мен Гренниді шақырам деген ойым бар. Екеуі бірдей келсе егер. Ал екеуі келмесе білмеймін енді. Көре жатармыз оны. Бірінші екеуі келіп алсын, содан кейін көре жатармыз. Бірінші мен енді күтем. Нетайны Грампа бірінші келді, өздеріңіз көріп тұрсыздар айна дейін. Ал енді екінші Гренни келсе, тіпті жақсы едім достар. Бірақ Гренни енді келетін сияқты достар. Міне достар, Гренни мен Грампа өте-өте қап-қара, өйткені қып-қызыл болғаннан ба, музыкалар да жаман. Білмеймін енді достар, көре жатармыз оларды. Нетта енді өздеріңіз білетіндей алдыңғы заттан да тұрмын мен. Жақта қараңыздар, өлмекші жүр екен. Ал достар, ештеңе кетпейді қазірше. Не қылып қоя салайын. Ой достар, бәрі құлап қалды ғой. Ештеңе кетпейді деген ойым бар достар. Бірінші мына жақта ашып қоямыз. Ашпай ақ қояйық ештеңені. Бірінші достар, мен жаққа барамын да, енді мына жақта затым бар екенін білеміз ғой енді, өздеріңіз де білесіздер баяғыдан. Гренниді осы жаққа шақырайын. Бірден осы жаққа шақырайын достар. Ал мына жақта енді өздеріңіз білетіндей сейфтің кілті бар. Енді баяғыдан білесіздер өздеріңіз. Ал қазірше Гренниді атып тастайық деген ойым бар. Атып тастайық шынымен де. Гренни әлі келмепті достар. Қаяқта екен Гренни? Бәрі зат құласа да келмейді екен. Гренни бірақ келуі мүмкін. Енді келеді ғой, бірақ изи болғаннан ба жай келеді. Енді атып тастайық. Енді Грампа келіп қалмаса болды. Енді достар, енді мен оғын алмай жатырмын. Грампа келіп қалмаса болды достар. Грампа келіп қалды. Енді іштен кетпейді деген ойым бар. Әне қараңыздар, музыка шықты достар. Өздеріңіз көріп тұрсыздар бәрін. Міне енді мен заттарымды лақтыра берейін. Мынаны да ашайын. Ашады деген ойым бар. Қазір ашып қояйын. Қазірше Грампа мені таппауы мүмкін ғой достар. Гренниді мені таппайтын шығар. Это кілтім бар достар. Енді кілтті аламыз. Бірден осыны да апарып қояйық деген ойым бар. Міне қараңыздар енді достар, бұл да қып-қызыл. Өте керемет достар. Өздеріңіз көріп тұрсыздар айына дейін. Мен осы затымен Грампаны алдайды деген де ойым бар. Міне қараңыздар, өрмекшінің дауысы шығып қояды. Қалай шығып жатқанын естіп тұрсыздар бәрін. Ал Гренни енді жоқ болып кетті. Бірақ Грампаны ол жаққа шақыра салсақ, Грампа қаяғынан келеді екен достар. Оны да көре жатармыз. Не хабарайын бірінші достар. Неға келіп жүрмесе болды. Грампа барды ма екен достар? Білмейді екенмін. Достар, Грампа бармапты. Енді не істесек болады? Менің ойымша. Осылай. Енді Гренни қаяқта ойланады екен достар. О, достар, Грампа барды. Ал енді Гренни қаяқта екен достар? Ештеңе кетпейді достар. О, Грампа басқа жерде емес енді. Өздеріңіз көріп тұрсыздар. Жоқ қояйық. Достар, Гренни ойланды деген ойым бар. Ойымша Гренни ойланды баяғыда. Енді осылай шақырамыз достар. Бүгінгі серияда енді осы қып-қызыл Гренниден қайықты ұтатын боламыз. Бүгінгі серияда өздеріңіз көріп тұрсыздар, өте-өте тамаша бәрі. Бұл жақта бірақ тек қана музыка, сосын нелер өте жаман деген ойым бар достар. Летта енді Гренни ойланбаса да ойланған шығар Гренни. Баяғыда ойланып қойған шығар, өйткені мен бағанадан бері сандалып жүрдім Грампадан атамай. Енді соны араласып кеткен шығар деген ойым бар. Ал достар, Гренни шынымен ойланыпты, енді ата салайық. Осы не тез сатылып қала береді екен тегі. Оқ шықты. Ой достар, енді өліп кетем ба деп ойлап едім. Тағы да өліп кете алмадым достар. Қараңыздар, енді лақты тағы да. Ой достар, абайлайық. Ту достар, енді Грампаны тағы да шақыруға тура келді. Ой, ой достар, бекерден бекер бәрін сандалып жүрміз ғой. Грампаны осылай шақырайық. Бірден оғыма барайын деген ойым бар достар. Бірден достар, мен Грампаны күтемін осылай. Грампа баратыр екен. Мені Грампа көрмей ақ қойсын. Себебі бағанадан бері атамай жүрмін осы Грампаны бағанадан бері достар. Өздеріңіз көрдіңіздер. Міне достар, енді Гренни жоқ па? Гренни жоқ болып кетті шынымен де. Енді мен достар сипті бірден ақтырып қояйыншы. Өйткені ойланатын кезде мен бірден бара алмай қаламын. Сол сияқты достар, Грампаны атып тастайық деген ойым бар. Атып тастайық шынымен де. Достар, Грампа қаяқта екен? Атып тастайды да енді. Қазір көре жатармыз. Қазір ұйықтап жатқан жоқ екен достар. Ұйықтап жатқан жоқ достар, бірақ Грампа келсін. О, шықты ғой қайтадан. Шықса тіпті жақсы достар. Шықпаса одан да жаман. Достар, ол жақта тұра берейік бір онда, өйткені қазір көресіздер, өйткені қазір лақтымыз осылардың бәріне кетіп қалуы мүмкін. Себебі достар, Грампаның келуі өте қиын. Қазір алдымызға шығып қалуы да мүмкін, сол себептен. Гренни осыған келе ме екен? Қазір Гренни ойланғанын біле аламыз. Міне енді баяғы версия, бірақ Гренни ойланды ма екен, соны білгім келіп тұр достар. Тағы да енді сандалып жүргенімізден Гренни ойланып кетті деген ойым бар достар. Ойланды ол. Өйткені бағанадан бері сандалып жүрдік. Достар, Гренни келсе ғой, тіпті жақсы. Гренниді осы арқылы шақырайық. Көтеніп жүрген шығар деген. О! Гренни келатыр. О! Аттық енді, бір жеріне атып тастадық. Білмеймін достар, қаян атсақ та ештеңе кетпейді. Қазірше оғымызды алып алайықшы достар, бізде өте-өте керекті оғымызды алған дұрыс ау сәуле. Мына оғымызды алғызбай жатыр тағы да достар. Осы лақтымызды алып кетеді достар, шынымен де менің ойымша. Грампа қазір ойланды ма, ойланбады ма, оны мен қазір біле жатармын деген ойым бар. Бірден достар, мен музыкаға барамыз. Өздеріңіз біліп тұрғандай, музыка шықпаса болды, маңыздысы сол достар біз үшін. Бүгінгі серияда ұтып кету үшін енді қиын заттар болып жатыр, өздеріңіз көріп тұрғаныңыздай. Бірінші осы затымызды істейміз, сосын сипті, ей достар, мен әлі де істемеймін бұны, өйткені сиптің затына барып алам. Содан кейін достар көре жатармыз. Оға дейін Гренни ойланып кететін шығар, уже Грампа мен Гренни дегенім. Ол үшін сипті аламыз достар. Осы газды суға ақтара салайықшы, өйткені керекті заттарымыздың бәрі суға кете берсін деген ойым бар. Бағана жартысын ақтырып қойдық, енді бәрін ақтырып қойдық деген ойым бар. Иә, ақтырып қойыппыз достар, шынымен де. Енді Гренни қалаған лақта ойланады ғой, менің ойымша. Ештеңе кетпейді достар, ойланса да лақыт осы бәріне кетеді. Міне қараңыздар, қып-қызыл су, өте тамаша. Енді өздеріңіз көріп тұрғаныңыздай. Қазір мен ойымша достар, Грампа мен Гренни ойланады шынымен достар, менің ойымша. Бірақ мына затымызға бара берейік, оға дейін осыны істей берейік шынымен де. Міне істеп қойдым, енді мынаны аламыз. Гренни келе ме екен достар? Білмейді екенмін. Қазір көре жатамыз. Достар, қаянат. Ей, достар. Ой, достар, бекерден бекер не істедік екен? Ой, бұл білмедім, достар. Достар, музыка шығып кетті. Енді достар, грампаның кетуі ғана қалды. Бізде енді грампаны күту керекпіз. Оға дейін Гренни де ойланып кетеді ойынша. Достар, болды, мен қазір Гренниді шақырып аламын. Сосын болды, грампа мен Гренниді атып тастаймын. Қазір уже Гренни де келуі мүмкін. Ойымша, достар, келеді. Қалаған уақытта келіп қалуы мүмкін. Бүгінгі серияда ұзап кеткені рас енді, достар, ренжімеңіздер, бірақ видео өте көп ұзағанымен қазір уже атып кетеміз ғой бүгінгі серияда бәрібір де. Гренни жоқ еді. Ескі жауып аламыз. Достар, мынаны ала алмай жатырмыз. Бүгінгі серияда, алдыңғы серияда біз 11 минуттың ішінде ұтқанбыз. Бірақ мен бүгінгі серияда енді көп ұзап кеттім, өйткені қызыл болғаннан ба, достар, грампаны алдап-алдап жүргеннен ба, достар, не істей алмадым енді, атамай жүрдік. Содан лақты өтті деген ойдамын. Мен енді Гренниді күтіп тұрмын, бірақ Гренни әлі келмей жатқаны рас қой. Бірақ әрем келетіні рас. Енді достар, мен енді оқты алмай жатырмын. Достар, мен ала алмай жатырмын. Шынымен де енді ойын өте жаман қатып жатыр, достар. Ой, достар, қайттан алдап кетіп жүру өте қиын ғой. Менде уже атып тастау керек еді баяғыда. Ой, достар, менде қатып жатыр ғой. Достар, мен ойымша грампаны күте тұрамыз. Ой, менде, достар, ойын қатып жатыр шынымен. Қашып кетейікші асқарға. Уф, менде қатып жатыр, достар, ойын. Қазірше, достар, стокқа қоя тұрмасақ болмайын деп тұр. Достар, мен грампаны атып тастадым. Гренниді атып тастағаннан Гренни жоқ болып кетті, бірақ не болып кетті? Грампаны күттім, айна дейін. Енді мынаны атуға қалды. Енді не істесек болады, достар? Достар, мен затыма бара берейін ба? Бара берген дұрыс ау, сәуле. Білмеймін, достар, енді не істесем болады. Білмеймін, бүгінгі серия өте жаман болды дегенге ойдамын. Өйткені ұзап кеткен рас. Ұзап кетті бүгінгі видео, өте көп-көп ұзады. Өйткені қиын екен, достар. Менің ойымша қиын заттар, өте қиын нелер, бәрі қиын. Өте-өте қиын екен. Кішкене болса да оңайдығы жоқ. Енді мына жақта алдыңғы серияда біз көп ұтқан едік. Бірақ бүгінгі серияда онша ұтамадық. Бүгінгі серия өте қызықты болды деп ойламаспын. Бірақ сіздерге ұнады деген ойдамын. Енді өздеріңіз көрдіңіздер, аяна дейін күтіп-күтіп шаршап кеттім. Мен енді бәрі затқа бара беретін шығармын. Бірден ол дұрыс болады. Міне, өте қиын болды бүгінгі серияда. Осы қызыл Гренниден, достар. Меха, көкті қойып қоямыз, достар. Әдейі қойып қояйық. Оға дейін майымызды. Ту, бәрі жатқызып жатқан ес. Не істесек болады, достар? Мен енді өте білмеймін. Онша да білмеймін. Бүгінгі серияда өліп кетпесек болды деген үміттемін. Енді бүгінгі серияда, достар, мен ұттым. Міне, достар, әлем дегенде ұттым, достар. О, қиын болды, достар, шынымен де. Өте қиын. Грандпаны күтіп жүрдім, сосын атып тастадым. Міне, екеуін де атып тастадым, бірақ бүгінгі серияда осы қызыл Гренниден, сосын Грандпадан ұтып кеттім. Достар, осымен сау болыңыздар. Лайктарыңызды аямаңыздар, каналға жазылыңыздар, подписчик басып қойыңыздар. Сау болыңыздар.